Сәлеметсіздер ме, 9-шы сынып оқушылары. Каналға қош келдіңіздер. Каналға тіркеліп, видеоның соңына дейін көріңіздер. Бүгін мен сіздерге Қазақстан тарих пәніне арналған 90-дық тапсырманы талдайтын боламын. Сіздерге өтініш, комментарий бөліміне артық сөз жазбаңыздар. Тапсырманы орындағанда түсініп орындаңыздар. Бірінші тапсырмаға тоқталайық. Бізде суреттің негізінде берілген сұрақтарға жауап беріңіздер, яғни берілген эмблеманың қандай тарихи оқиғаны сипаттайтынын анықтайсыздар, яғни суретке қарап отырып, қандай эмблема белгіленді, яғни құжаттың қабылданған жылын жазасыздар, құжаттың басымдықтарын жазасыздар, үшінші кезеңдерін жазасыздар, төртінші маңызын жазатын боласыздар. Бірінші тапсырма бойынша 5 ұпай. Ара, екінші тапсырмаға көшейік. Жалпы сіздерге бірінші тапсырмаларды түсіндіріп өтемін, одан кейінгі жауаптарын көрсететін боламын. Екінші тапсырмада Қазақстанның 1990-2000 жылдарда экономикасының жаңғырту кезеңдерін сипаттаңыз деп тұр. Яғни бізге төрт кезеңді берген. Бірінші кезең яғни жылдарын сипатын жазтырып, екінші кезеңде жылдарын сипаты, үшінші кезеңнің жылдарын сипаты, төртінші кезеңде жылдарын сипатын жазатын болса, жалпы бізде екінші тапсырма бойынша 8 ұпай. Үшінші тапсырмаға тоқталайық. Статистикалық деректер негізінде берілген сұрақтарға жауап беріңіздер. Яғни экономикалық қызмет түрлері бойынша жұмыс істеп тұрған шок субъектілерінің санының құрылымы. Яғни диаграммада сіздерге өзге де қызметтер түрлерін ұсыну бұл 23,19% болса, жылжымайтын мүлікпен жасалатын операциялар 6,17%, көлік және қоймалау бұл 6,11%, ауыл, орман, балық шаруашылығы 19,14%, өнеркәсіп 3,7%, құрылыс 4,6%, көтерме және бөлшек сауда, автомобильдер және де мотоциклдер жөндеу 35,16%. Яғни сіздер осы сұрақтарға жауап беретін боласыздар. Қазақстанда шағын және орта кәсіптің қарқынды дамуына әсер еткен себептерін жазасыздар. Екі себебін. Шағын және орта кәсіпті дамытудың басты мақсаттары мен нәтижелері қандай болмақ? Екеуін жазасыздар. Пандемиядан кейін шағын және орта кәсіп саласына қандай өзгерістер болды деп ойлайсыздар? Яғни үш сұраққа жауап беретін боласыздар. Ары қарай сіздердің алдарыңызға диаграмма берген, яғни төмен табысты халықтың үлесі. Бұл бізде жаңа үшінші тапсырманың жалғасы. Яғни 2007 жылғы мен 2016 жылғы көрсеткіште берген, яғни қарасаңыздар, мына қою сары түстегі, яғни табысты ең төменгі күнкөріс деңгейінен төмен халықтың үлесі болса, ал ашық түсті мына сары табысты азық-түлік қоржынының құнынан төмен халықтың үлесі болып табылады екен. Яғни бізде 2007 жылы халықтың яғни төменгі күнкөріс деңгейі 12,17 болса, ал одан кейінгі диаграмма 4,14% құрап отырған екен. 2008 жылы 12,11, яғни түсіп отыр жылдан жылға. Ал керісінше табыс азық түлік қоржынының құнының төмен халық үлесі бұл 1,12%. 2009 жылы 8,12 болса, 0,16 болды. 2010 жылы 6,15-тен 0,14, 2011 жылы 5,15-тен 0,15, 2012 жылы 3,18-тен 0,12, 2013 жылы 2,19-дан 0,11, 2014 жылы 2,18-тен 0,11, 2015 жылы 2,17-тен 0,11, 2016 жылы 2,16-дан 0,11% құраған екен. Енді сұрақ сіздерге. Берілген жылдарда халықтың табыс көлемінің артуына әсер еткен жағдайларды жазыңыз деді. 2013-2016 жылдардың аралығында табысты азық-түлік қоржынының құнының төмен халықтың үлесі не себепті өзгерісті деп ойлайсыздар? Жалпы бізде үшінші тапсырма бойынша 8 ұпай, берілген екі сұраққа жауап бересіздер диаграмманы қолдана отырып. Төртінші тапсырмаға тоқталайық. Деректі пайдалана отырып, Қазақстанда ұлттық құндылықтарды жаңғыртуға бағытталған мемлекеттік бағдарламаның қажеттігін дәлелдейсіздер. Яғни бағдарлама бірнеше бағыттар бойынша іске асады. Бірінші бұл ұлттық мәдениетке ерекше маңызы бар тарихи, мәдени және сәулет ескерткіштерінің қалпына келтіру болса, келесі археологиялық зерттеулер, келесі қазақ халқының мәдени мұрасы саласындағы ғылыми жұмыстар, ұлттық әдебиет пен жазулар тәжірибесінің ортақтастыру, кеңейтілген бейне және де жұмыс қатарын құру. 2004 жылдан бағдарламаны жүзеге асыра бастаған кезден бастап тарих пен мәдениеттің
78 ескерткішінде реставрациялық жұмыстар бітірілген. Олардың 28-і, яғни 35%-ы 2008-2011 жылдардағы реставрацияланған. Сұрақ сіздерге. Белгін үзінді қандай бағдарламаны алғандығын анықтайсыздар. Бағдарламаның мақсатын жазасыздар. Бағдарламаның жүру барысында мысалдар келтіресіздер. Бағдарламаның қажеттілігін дәлелдейсіздер. Бізде 4-ші тапсырма бойынша 4 ұпай. 5-ші тапсырма соңғы. Директор пайдалана отырып, Қазақстанда ұлттық құндылықтарды жаңғыртуға бағытталған мемлекеттік бағдарламаның қажеттілігін дәлелдеңіз дейді. Сұрақ сіздерге. Берілген символ қандай бағдарламаның нышаны екенін айтасыздар. Бағдарламаның мақсатын жазатын болсаңыздар. Бағдарламаның жүру барысында мысалдар келтіресіздер. Бағдарламаның қажеттілігін дәлелдейсіздер. Бағдарламаға қатысты өз пікіріңізді білдіретін боласыздар. Жалпы бізде 5-ші тапсырма бойынша 5 ұпай. Бізде тапсырмалар бойынша осы, енді біз жауаптарына тоқталайық. Так, жауаптарына тоқталайық. Бірінші тапсырмада бізге берілген құжаттың эмблеманың қандай тарихи оқиғаны сипаттайтынын анықтаңыз дегенде, яғни бұл Қазақстан 2030 стратегиясындағы эмблема. Құжаттың қабылданған жылы бұл 1997 жылы. Құжаттың басымдылықтары, яғни 7 ұзақ мерзімді басымдылықты анықтады. Тарихи құжаттың кезеңдері, яғни екі кезеңнен тұрды. Бірінші кезең бұл Қазақстан Республикасы 2010 жылға дейінгі стратегиялық даму жоспары болса, екінші кезеңі еліміздің бәсекеге қабілеттілігін негіздерін қалыптастыруға арналған Қазақстан Республикасының 2020 жылға дейінгі стратегиялық даму жоспары орындалды. Маңызы әлем өз дамуының стратегиясын жасауға қабілетсіз көптеген елді көрді. Мемлекеттің өз жоспарын орындай алмай мысалдары одан да көп. Әртүрлі жағдайлар, саяси ықтиярының нашарлығы және де көшбасшылардың қабілетсіздігі арман мұратының күйреуіне әкеп соқты. Азаматтардың әл ауқатын жақсартуға, елдің гүлденуіне апаратын жол күрделі әрі ұзақ. Сенімді стратегияны табысқа апаратын анық. Бірінші тапсырма бойынша бізден. Оқушылар, егер де сіздердің басқа да жауаптарыңыз болса, ол да қабылданады. Сіздер осы тек берілген тапсырманы көшіріп алу міндетті емес. Өздеріңіздің де жауаптарыңыз қабылданады. Екінші тапсырмада 4 кезеңге бөлінді, яғни жылдары. Бізде 1991-93 жылдар болса, бұның сипаты экономиканы түбірімен өзгертуден бастап, ұлттық валютаны енгізуге дейінгі кезеңді қамтыды. Екінші кезең бізде 94-98 жылға дейінгі сипаты жалпы экономикалық заңдар қабылданды, экономиканы ырықтандыру жүргізілді. Үшінші кезеңде бұл 98-2001 жылға дейін, яғни сипатына жалпы ішкі өнім, өнеркәсіп өнімдері, инвестиция көлемі және де басқа да маңызды көрсеткіштер өсті. Төртінші бұл 2001 жылдан басталады, яғни бұл кезеңде нарықтық экономика институттары табысты жұмыс атқарумен сипатталады екен. Үшінші тапсырмаға тоқталайық. Жауабынан Қазақстанда шағын және орта бизнестің қарқынды дамуына әсер еткен себептер жазыңыз. Яғни кәсіпкерлікті дамыту нарықтық экономиканы дамытудың кепілі. Сондықтан да кәсіпкерлік төңірегіндегі көптеген мәселелердің экономикадағы рөлін аса маңыздылығын дәлелдейді. Оның негізгі маңыздылығын ел президентінің Қазақстан халқына жолдауында еліміздің экономикалық саясаттың бірден бірі басымды бағыты кәсіпкерлік деп аталатындығын айқындайды. Шағын және орта бизнесті дамытудың басқару еліміздің жүзеге асырып жатқан саясаттың стратегиялық мәселесі болып табылады. Кәсіпкерлік қызметті еліміздің шаруашылық қызметінің жандандырғыш күші деп білуіміз қажет. Екінші сұрағы. Шағын және орта бизнесті дамытудың басты мақсаттары мен нәтижелері қандай болмақ? Яғни шағын және орта бизнестің негізгі мақсаты бұл көбінесе жергілікті нарықтық қажетті өнім мен қызметтермен қамтамасыз ету, жұмыспен қамту мәселесі шешудегі жәрдем болып табылады. Мұндай мәселелердің оңтайлы шешілуі ауыспалы кезеңде орын алатын әлеуметтік дағдарыстың зардаптарын азаптайды. Шағын және орта бизнес халықтың әл-ауқатын арттырумен қатар жаңа қосымша жұмыс орындарының ашылуына құру сияқты дәйекті мәселелер оның өзектілігі көрсетеді және де экономиканы реформалаудың ажырамас бөлігі деп қарастыруға негіз береді. Ары қарай, пандемиядан кейінгі шағын және орта кәсіп саласындағы қандай өзгерістер болады деп ойлайсыз? Яғни
Бұл менің ойымша көптеген адамдар пандемия барысында жасап отырған кәсіптің сапасы мен халықтың сұранысына сәйкестігіне бағалай алады. Алдағы уақыттарда кәсіпкерлер тұтынушыларды қанағаттандыратын кәсіп саласын дамытуды қолға алады деп сенемін. Қазіргі жағдайда бұл адамдар үшін алғашқы қажеттіліктер азық-түлік пен дәрі-дәрмек, киім саласы болуы мүмкін. Ары қарай сұрағымызға тоқталайық. Жалғасы бұл үшінші тапсырманың берілген жылдардағы халықтың табыс көлемінің артуына әсер еткен жағдайды жазыңыз. Яғни манағы бізге берілген диаграммада халықтың тұрмыс тіршілігі яғни күнкөріс жайы. Мемлекетімізде қабылданған әртүрлі бағдарламалардың әсерлері бар деп санаймын. Мысалы, бизнестің жол картасы 2025, мұғалімдер мен дәрігерлердің жалақыларының өсуі, студенттердің шәкіртақыларының көлемінің өсуі және тағы да басқасы. 2013-2016 жылдары аралығында табысты азық-түлік қоржынның құнынан төмен халықтың үлесіне не себепті өзгеріс сіз деп ойлайсыз? 2014-2015 жылдары қаржылық дағдарыстар мен ресейге бағытталған санкциялардың әсері болуы ықтимал. Бізде үшінші тапсырма бойынша ара төртке тоқталайық. Мәдени мұра бағдарламасы, яғни мақсатыны бізде бұл мәдени экономикалық және әлеуметтік капитал, жалпы адамзаттық мәдениеттің құрылымдық бөлігі, этнос, қоғам, адам парасатының дамуы мен құрылуының бастауы, тарихи естеліктердің маңызды қоймасын жасау және қорғау бағдарламасы болып табылады. Бағдарламаның жүру барысын мысалдар келтіріңіздер дегенде, яғни деректер базасы жасалады. ЮНЕСКО-ның тізімімен енгізілген мәдени және де аралас мұра объектілерін күзетудің аумақтары, өңірлердің шекарасы белгіленді. Бағдарламаның қажеттілігін белгілеңіз, дәлелдеңіз. Яғни Нұрсұлтан Назарбаевтың мәдени мұра бағдарламасын мемлекеттік мәдениетті қолдау көрсететін стратегиялық ұлттық жоба деп аталған. Бағдарлама халықтың гуманистикалық курсы және потенциалын көрсетіп, оның тарихи тәжірибесін байытып, болашақтың сенімді тірегі болмақ. Қазақстан тарихында гуманитарлық акция ретінде жүргізілетін мәдени мұра бағдарламасы бұдан әрі қарыштап дами бермек. Соңғы тапсырмаға тоқталайық. Рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша, яғни бейнеленген суретте бізде рухани жаңғырудың бейнесі. Яғни бұл мақсатта сананы жаңғырту, ұлттық болмыстың, ұлттық кодтың айырылып қалмай, оны әлемдік құндылықтармен үйлестіріп, Қазақстанның игілігіне жарату жолындағы мақсат мүдделер туралы өзекті мәселе келтірген. Бағдарламаның жүру барысының мысалдар келтіріңіз дегенде, жалпы еліміздің ұлттық білім беру жүйесінде қазақстандық патриотизм ұғымы қолданылып келеді. Қазақстандық патриотизм арқылы отан, туған жер, ел, атамекен, туған өлке туралы түсініктер, оқу-тәрбие үдерісінде сабақтан тыс іс-шараларды, отансүйгіштік сезімді дамытуға, ұлттық салт-дәстүрді сақтау, мемлекеттік рәміздерді құрметтеу сияқты сезімдерді оқушылар бойында қалыптастыру жүзеге асырылуда. Келесі сұраққа тоқталайық. Бағдарламаның қажеттілігін дәлелдеңіз дегенде, яғни екі дәуір түйіскен өліара шақта Қазақстанға түбегейлі жаңғырту және жаңа идеялар арқылы болашағын баянды ете түсудің теңдессіз тарихи мүмкіндігі беріліп отыр. Жаңа жағдайда жаңғыртуға деген ішкі ұмтылыс біздің дамуымыздың ең басты қағидасы. Өмір сүру үшін өзгере білу керек, оған көнбегенде тарихтың шыңына көміліп қала береді. Соңғы сұрағымыз, бағдарламаға қатысты өз пікіріңізді білдіріңіз дегенде, яғни бағдарлама заман талабына сай, болашақта Қазақстанның ұлттық құндылықтарын сақтай отыра әлемге танылудың мүмкіндігін ашады. Оқушылар жалпы бізде 30 балдық жүйемен бағаланады. Видео сіздерге пайдалы болса, достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Осымен бізде 490-ның 90-дық тапсырмасы аяқталды. 90-дық тапсырманы 5 деген баға тапсырыңыздар. Сау болыңыздар.